арақта, жимайлап жазған шумақта, салқын самалды кеш құлақ, маздап жанып жырақ тұр. Сағаттар, апталар, жылдар, минуттар, жылылық пен екеумізге. Бара-бара бауыр болып, туыс болып кетерміз екеуміз. Ал әзірге сезім жайлы талай-талай қыз күй кешерміз. Жаңа-жаңа армандар мен белестерден өтерміз, жетерміз. Жалғыз емес біз, өйткені бұл өмірде екеуміз. Бағанадан бері не айтып жатырмын саған? Қай құлағыңмен естіп жатсың? Дәнекерлеу деген оңай емес. Дәнекерлеймін деп екі дүниенің ортасында дәнекер болып кетпе. Амансыз ба? Көмектесіп жүрмісің? Ай, рахмет. Қалайсыз, әдемі болай дегенсіз. Мен көзімді айыра алмай қалдым. Мен сіздің дәнекерлеймін деп жүріп, екі дүниенің ортасында дәнекер болма деген сөзіңізді естіп, қиялданып кетіппін. Қандай әдемі тіркес? Мен сөз тіркестерін өте жақсы білемін. Қабылдай білмейсің ғой деген. Анда. Анда. Рахмет. Жаздай жайнаған, көктемдей құлпырған Гүлмира. Сен осындай мамыражай мезгілде көргеніме өте қуаныштымын. Менің де қуанышымда шек жоқ. Менің осында екенін қайдан білдің? Ойламаған жерден. Сендердің кешегі тікелей эфирлерің бар ғой, колледжде өткен. Елдің арасына қатты тарап кетті. Біздің ауылда шулап жатыр. Жақсы емес па дейді? Балаларымыздың қаладан гөрі ауылда оқығаны қандай жақсы деп. Енді сөзден сөз, әңгімеден әңгіме шығып, «Башысы кім екен, башысы кім екен» деді. Содан Гүлмира ерін арқысы дей. Гүлмира! Менің Гүлмирам деп қуанып кеттім. 4 жыл бір нанды бөлісіп жеген құрбым дедім. Енді Алма, өзің жақсы түсін. Алма Гүл. Иә, өзің жақсы түсінетін шығарсың. Бұл мектеп, бақша емес, бұл колледж. Жұмыс көп, уақыт тығыз дегендей, бірден әңгімен турасына көрсек. Тым өзгермепсің. Баяғыдан сол босқа уақыт өлтіргенді ұнатпаушы едің. Ең дұрыс сол деп ойлаймын. Былай ғой, Гүлмира. Менде асыл құрбым ауыл мектебінде мұғалім. Ал сен колледж директорысың. Енді сол қарапайым ғана мұғалім болып жүрген құрбыңды бір сатыға жоғарлатып жіберсең. Енді қолыңда тұр ғой. Сосын бар ғой, Гүлмира, егер менің қолымда сенікіндей билік болса, мен құрбыларымды ұмытпас едім. Жақсы, Алма, мен сені түсіндім. Алма Гүл. Алма Гүл. Егер мүмкіндік болып жатса, хабарласам ғой. Гүлмира, осындай керемет колледжде мен сияқты қарапайым әдебиет пәнінің мұғаліміне жұмыс табылмай қалады дегенге сенің кіремей отырмын. Сонау жерден менің құрбым, менің Гүлмирам деп алып ұшып келгенде көңілімді қалдырмаш, үйге қуанып қайтайын. Енді, Алма,
Алмагүл. Алмагүл. Мен саған жоқ деген жоқпын. Мен ешкімді ешқашан ұмытпаймын, есімдесің. Бір мүмкіндік болып жатса, мен саған хабарласам. Бізде мұғалімдер толық қабылданды, бос орын жоқ. Келгеніңе рахмет, сау бол. Үйге жеткенде маған бір жаза сал. Не, сөмкем. Өзім алып берем. Жақсы. Көріскеніме қуаныштым. Иә. Үйдегілеріңе сәлем айт. Сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Рахмет. Мен осы жақын жерде жүрем бе? Жарайды. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мұғалімдер толық қабылданды? Сен араласпаш. Оның қандай адам екенін білмейсің. Онда неге шындықты айтпадыңыз? Адамды үміттендірмей? Алмагүл келетін болса, немесе хабарласатын болса, мен жоқпын. Және ұзақ уақытқа. Жарай ма? Жарайды. Ей, қоныш, сен қайда бара жатырсың? Қалай қайда? Үйге? Қалай үйге? Сабақ шай. Сабақ бітті? Қалай бітті? Сен уақытқа қарадың ба? Соңғы сабақ болмайтын болды. Соңғы сабақ? Ол кімнің сабағы? Мұғалім атаның сабағы. Ол кісі келген жоқ па не? Жоқ. Жарайды, сен бара бер. Ол мәселені өзім шешемін. Жарайды. Керемет. Кей, ғани қолпырып кетесің. Я. Еші мен күйі керіппін? Маржан кейсің болмаса, Динаға кейсің? О, на көненің көзін қайдан тауып алғансыздар? Ей, балам, үлкендердің сіне аралас па? Ұят болады. Кімнің көйлегі киіп бейне жазба түсірсең бола ма? Жасерке, сенің басқа жұмыстарың, шаруаларың жоқ па, қызым? Болды, болды, түсіндім. Сіздердің маңызды шаруаларыңызға араласпай қойын. Бірақ босаса маған айтыңыздар, жарай ма? Иә. Әне, көрдің бе? Жастардың өзім мына көйлекті керемет деп бағалап жатыр ғой. О, кейін ғой. Бұл жынды, бұл жынды асты. Жоқ енді, мына көйлекті не үшін киетінімді айтпасыңдар, кимеймін мен. Бірдеңе дейсің маған? Әй, қани, мәжетке баратын мен болсам, бұл көйлекті мен киіп алар едім. Динара баратын болса, Динара киіп алатын еді бағана. Екеумізде ондай мүмкіндік болмай тұр ғой. Сондықтан да ол көйлекті мына сен кисің. Мен мәжетке не үшін барамын? Не үшін бару керекпін мен, а? Түу, мынаның бәлсін оңай, а? Тең бар ғой осы. Маржан қазір. Ғанижан, түсінші, ғана мәжеттің алып келген қатының біз үйтіп-бүйтіп көпше жібердік. Енді ол содан шабырқап, жалғызсырап отырған жер солай ғой, е? Мына көйлекті киіп бар, басу айтсаң. Жаңа жыл кеші болса түсінікті, бірақ мына көйлекті киіп, мен мәжетке неге баруым керек, соны айтыңдаршы. Басым ауыры, қысымым көтеріліп тұрған ай. Есаш, есаш. Маржан. Ал. Мен түсінбедім. Мен сандығымның түбіне сармайдай сақтаға мына көйлекті, мына нан жауғыр кимейім деп тұрма. Иә. Ал, едегім бар, балалар, қайдасыңдар? Ай, бәрекелді. Балам, қалайсыңдар? Жата қалай. Әне, үзгеме кесе, балам, балам. Қалайсыңдар? Қарымсыл. Хош келдіңдер. Киімдеріңді ауыстырып, шайға жүріңдер, шай дайын. Ооо, шай дайын, жарай. Ал, кәнеке. Жақсы. Шай мәне. Гүлмира Ернар қызы. Бұл не сұмдық, а? Бұл сұмдықтың шеті не шегі бар ма, өз жоқ па?
сол сұрақты мен сізге қояйын. Бастықтың кабинетіне есікті қақпай кіру не деген сұмдық? Бұл бассыздықтың шетмешегі бар ма? Кім бастық? Сіз бе маған бастық? Сіз менің бастығым емессіз. Сіз менің бастығым болу үшін арамызда келісім шарт болу керек. Ал келісім шарт жоқ. Демек мен басы бос еркін жүрген мұғаліммін. Дәл мұғалім ата сияқты және осында жұмыс қалмаған мұғалімдер тәрізді ұқтыңыз ба? Бұл мәселе жақын арада шешіледі. Мүмкіндік болса, кабинетімді босатыңыз. Сіз бар ғой. Сіз осының бәрін әдейі істеп жүрсіз, солай ма? Шектен шықпаңыз, не айтып тұрсыз? Өзім басшылық етіп отырған мекемеге немқұрайлы қарайтын ақымақ емес шығармын. Ендеше неге дәл осы күнге дейін біздің колледжімізде дені дұрыс мұғалім жоқ? А? Не себеп? Неге келісім шарттар жасалмайды? Әлде келісім шарт жасайтын қағаздарыңыз таусылып қалды ма? Әлде келісім шартқа қол қоятын қаламыңыздың сиясы таусылып қалды ма? Не себеп? Айтып түсіндіріңіз. Бәлкім сізге ел болып, жұрт болып қалам әпереміз. Данияр Дәуренұлы, мен сізге қайталап айтам. Бұл мәселе қаралып жатыр. Күнде мұғалімдер санын қалай көбейтем, қалай шақырам, қайдан шақырам деген ойлармен басым қатып жүр. Күндіз күлкіден түнде ұйқыдан айырылдым. Ауылға ешкім келгісі келмейді. Келсе де сұраныстары өте көп. Іздеп жатырмын. Мысалы, көрші ауылдан жоғары санатты маман шақырттық. Соны күтіп отырмын. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Гүлмира, менің телефон номерімді жазып алмапсың ғой. Соны жазамда. Міне, өзіне келді. Қазақ тілі әдебиет пәндерінің жоғары санатты маманы Алма. Алмагүл. Саламатсыз ба? Салмас ба? Бағила әпке, тоқтай тұрмызшы. Мына қутыл кәлі ауылда жүр ме? Көрейік не дерек. Бағила әпке, қалыңыз қалай? Денсаулығыңыз бәрі жақсы ма? Керемет, бақытты бол. Ал, не айтайын дедім? Бағила әпке, сізге шындықты айтқым кеп тұр. Мәжетке де бәрін айтып түсіндірдім. Айта ғой. Мен шындықты айтқан адамды жақсы көрем. Не ғой, сізге сабынды ауданға тапсырыс беріп алғызғам. Біздің компанияға тапсырысы өте көп түсіп үлгере алмай жатқандықтан, өзім ана сенім артқан жерге тапсырыс бере салғам ғой. Менікі дұрыс болмады, бағайлап кез. Ренжімеңізші. Мен оның бәрін білем. Айтайын деген жаңалығың осы ма? Айтайын деген шындығың. Осы екен ғой. Ие? Мәжетке де бәріне айтып түсіндірдім. Бағила әпке, осыдан сабын келсе, өзімнің сабынымнан бір қорап сізге сабын берем. Тек ренжімеңізші. Ренжімейсіз ба, я? Көреміз. Жарайды онда. Жақсы сау болып тұрыңыз. Осындайда телефоны өшіріліп тұратын ай осының. Гүлмира, көп күттірмей жұмысқа қабылдайтынымды білген. Алмагүл, бүгіннен бастап сіз біздің колледжге жұмысқа қабылдандыңыз. Құжаттар тізімін хатшыдан алсаңыз болады. Болды басеке, біреу сөзіңіз. Басты құжат туралы да ұмытып кетпеңіз, Гүлмира ханым. Келісім шартты айтамын. Уайымдамаңыз, Данияр Дәуренұлы. Бәрін өзіміз қатырамыз. Алмагүл ханым, жатқандар, сенімен бүгіннен қалмай келісім шартқа отырамыз. Әйтпесе ол мәселе бұл жақта аздап қиындау. Естіп қаламыз, кейде көріп те қаламыз. Иә, қызметкер бар, ал келісім шарт жоқ. Сол себепті бүгіннен қалдырмаңыз. Қойыңыз, Гүлмира Ернарқызы алтын адам. 4 жыл бірге оқып, бір нанды бөлісіп жеген адам ретінде айтып отырмыз сізге. Иә, дұрыс айтасыз. Алтын адам. Иә, бір келісім шартқа қол қойып жатыр екенсіз, басқаларына да қолтаңбаңызды қалдырасыз ба? Әрине, Данияр Дәуренұлы. Өзім де соны айтайын деп тұрған. Айтпақшы, енді мен осы ауыл мұғалім ретінде осы ауылда тұруым керек қой. Баспана мәселесін ойластырдыңыз?
міндетті түрде. Осы ауылдың әкімі сізді өз орнына сұрады. Әкімге мен апарайын. Сіз ба? Мүмкін... Сіз? Жоқ, ол кісінің қолы өз емес. Жүзі жылы екен. Иә. Маған барлығы солай деп айтады. Жүзің жылы дейді. Жақсы, сау болыңыздар. Жарайды, ендеше мен жүрейін. Сүйтіңіз. Сүйтейін. Есті жауап кетіңіз. Жоқ. Ой, сендер де бұлай ерте келеді деп ойламаппыз. Жолдама 10 күнге емес пе? А, Баян? Әлде мына дос екең бе? Жұмыс деп жақсы бай. Қайдағы? Мен сізге айтайын, мына шипажай деген бар ғой. Ой, бір жанның рахат екен ғой. Енді рахат болғанда бір керемет екен ғой. Ешкім ананы істе, мынаны істе демейді, ананы апар, мынаны апар демейді. Ой, бұрмай, таңертең үшін тұрасың, асың дайын. Да қымызыңды тартып жібересің. Шұбатың онда дайын тұрады. Ой, кешкі тамақтарды айтсам бар жердегі, бәрі ыстық-ыстық. Ой, бұрмай, сонан кейін мен сізге айтайын. Анау ана жақта келіншектер бар ғой. Анау ауырған жерінде сылап қойғанда. Анау ұқалаған не? Ой, массаж айтам, массаж. Әй, сылап сыйпағанда бар ғой. Ана ауырған жерде оп-оңай тауып болады ғой. Енді не қып ерте келдіңдер? Мынау? Бәрінікі нәлі. Тауым жем жеді ме екен? Сиырым су ішпеді ме екен? Қойларым шөп жемеді ме екен? Ауылдың жарығы өшіп ме өшкен жоқ па? Балалар тамақ ішті ме ішкен жоқ па? Ызыңдай береді, ызыңдай береді. Міне, амал жоқ, қайтып келдік осында. Ой, өткен шипажайына рахмет. Оларда бар қымыз шұбат, өз үйімде де бар. Ағыл тегіл әне тұр емес пе? Таза ауа дейді. Ойпырмай, ауылда таза ауа жоқ деп. Кім айтты? Сосын жаңағы анау оқалау дедің ба? Саспа. Жаныңды шығарып тұрып, өзім оқалап беремін саған. Ой, сен ауырған жерді таба алмайсың. Ауылдар бірден тауып алады. Досы екен, мені қыдырттың келсе, 100 шақырым шығарып қыдырттым деме. Міне, қыдыртатын болсаң шетел кеп бар. Шетелдің аты шетелі ғой. Мен бірінші рет осыдан 20 жыл бұрын шығыппын. Шетелге дейінді. Содан бері 18 ба, 19 елді аралап дәмін татыппын ғой. Мына шекарадан бір ассаң болды, қайта-қайта шыға бергім келеді екен. Бірде бір мынадай қызық оқиға болды. Айта берсең, әңгіме көп қой. Айтос екеуі осы не әдет? Әп, әдемі әңгімен шырқын бұздың ғой. Ойпырмай, сенің мұжыма романдарыңның бәрін тыңдап келдім ғой. Шипажайда, тыңдайықшы. Әуежайда тұрмыз. Иә? Қалық деген ығы жыға. Содан... Аға. Ғайни? Ай, Ғайни! Қайдасың? Анасым үйде жоқ. Қайда кетті? Сіздер қайда жібердіңіздер, сонда кетті? Шынымен біз жіберген жаққа кетті ме? Апа, сіз осы жұртты қосып, ажырастырып шаршамадыңыз ба? Түсінбедім. Енді көңіліңізге алмаңыз, жай айтып жатқаным ғой. Сіз болмасаңыз енді жұрт жұбын таба алмай қалмайды ғой. Ай, боқмұрын, сен не деп тұрсың? А? Сен түгіл, сенің шешеңде маған мұндай сөзді айтып көрген емес. Сен кімсің? А? Мен сені ешқашанда келін қылып алмайым. Ешқашанда. Ұқтың ба? Келін? Тархан, мен ұнатып жүрмін не? Мәжет, балам, не істеп жатырсың?
Қалыңыз қалай, Бағила апке? Қайдан жүрсіз? Ой, жай. Амандықтарың біліп кетейін деп келгем ғой. Шын айтасыз ба? Тек амандығымызды ғана біліп кетейін деп келдіңіз бе? Жоқ әлде басқа нәрсе ме? Нені айтасың? Әсемді қуып жібердің бе, жоқ па, соны білгіңіз келді ме? Мен кімнің кім екенін бірден танимын ғой. Не ойлап тұрғанын, қандай адам екенін бәрін білемін. Әсем ондай адам емес. Бағила апке, бұл өмірде ақшадан да басқа маңызды дүниелер бар. Сонан соң ол алаяқ болып, мені немді алып кетпек, түгім жоқ. Енді алатын адам табады ғой. Тек алдауға болатын адамым ба сонда? Басқа ешбір адам сүйетін қылығымда сипатымда жоқ па сонда менің? Сен... Бағила апке, жай ғана тілеуімізді тілеп бақытты болыңдар деуге болмайтын бе? Міндетті түрде бітіп тұрған дүниенің былығын шығарып кету керек пе? Қойыңыз. Ой, бұл... Ұят болды ба? Әй, қызау, не болды? Найзадай кірпіктерің бәрі сүмірейіп қапты ғой. Аспан айлан керге түсіді үкілеме айтшы, не бол айтшы? Бая, е? Мен жаным жаралы. Қой тұрмайы? Менің не істеп не қойып жүргенді бір құдай ғана білей. Ана қыздарда бір қойса екіншісі бастап. Қараш, мен махаббат құрып, сезімді ойлайтын жағдай демес бұл ғой. Әжтіп көрсе ертең не дей? Әй, мұна біріншісі мен ажыраса алмай жүрген екіншісіне тиіп алыпты ғой демеймін. Ойбай, масқара. Сен де елдің аузына қақпақ бола алмайсың ғой. Айта берсін. Сен неге өзіңді ойламайсың, а? Жарайды енді қыздар сен ойлап кішкене артық кетіп қалған болар. Енді көңілің алма оны. Әрине көңілім алмаймын ғой. Бірақ түсінемін енді. Әй. Ой, қайдағы жан есіме түседі ғой. Мен жалғыз жүрген кезде сен маған кімді қоспадың, кіммен таныстырмадың? Көшенің басындағы. Әй, қана, көшенің басындағы сәбит есіңде. Ой, деймін, ой. Сен жасау отыр, ар жағына бір мөңірейтінсе қарай мен бұзау екетті. Ой, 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 сен қыз бар ғой, өзіңше бола берме. Сен мені кімге қоспадың, а? Кімге қоспадың? Басты қатырма, болды. Ой, бай, баян. Не? Қоссам да мен ана қыздар сияқты саған көлік әкелген жоқпын ғой. Ей, не бапты бір көйлекте тұрғана? Енді саған жақсылық ойлап алып барған шығар. Бір көйлектің мұңы бітпей кетті ғой тек. Ана көйлекті көрсең бар ғой, қазір мен саған барамын да суретін түсіріп тұрып жіберемін. Ойбай, ана көйлекті киюге болмайды көйлек қой анау. Жарай, жіберші, жібер. Сен келмесең маржан кет, әйтпесе мен киіп аламын сол көйлекті. Қойшы. Бір жақты етерміз. Әй, қуғыз. Әй, қуғыз. Ештеңкен жасырамайсың ғой. Көзің айтып тұр сенің. Өзің кетар емессің ғой, ей. Көзің тұр, от боп жанып тұр ғой. От боп бүйтіп тұрсың ғой. Әйтпесе ана Бағилаға, басқа қыздарға неге айтпайсың бұл әңгімені? Ой, баян. Саған айтып отырған мен де ақымақпын негізі. Бағила апай солай айтты деймін. Не деп айтты? Менің балам сен жақсы көреді деді ме? Жоқ, енді тура солай айтпаса да жанамалап келтірді. Менің балам сені жақсы көретін сияқты деді ме? Жоқ, олай да демеді. Мен сені ешқашан келінім етіп алмаймын деді. Жазерке, бұл сөздің қай жеріне сен Дарханның
сені жақсы көретін түсініп қойдың. Сымбат, немене қалаға барып мен ашып қалған ба? Егер Дархан анасына мен туралы айтпаса, Бағила апай олай демес еді ғой. Демек Дархан, апа, Жазерке сондай керемет жан, болашақта мен оған үйленемін деген. Ай, Жазерке, сен ішің түсіп жүрген сияқты. Бұлай келсейші, Дархан өзі келіп нақты айтпайынша, сенің болжамдарың екеуміздің арамызда қалсын. Тұра тұрш. Әлде Дарханды сен жақсы көресің бе? Неге қызғанып жатырсың? Жазерке, құма. Әшейін Бағила апай баласын ренжіткенің үшін сенің басыңды бұрап алмасын деген ойым ғой. Қорықпа, бұрап алмайды. Әкімгі? Әкімгі? Я, я. А, үйдесі па? А, кел аба, кел. А, жүріңіз, жүріңіз, ішке кіріңіз, түрледіңіз. Кіре біріңіз, мұна жақ. Кел, кел, кіре біріңіз, кіре біріңіз. О, ассалаумағалейкім, құрметті әкімгөке, және баян жинге. Сіздердің алдарыңызда өте құрметті де қастерлі Алмагүл ханым. Бұл кісі біздің ауылға ұстаздық парызын өтеу үшін келген. Қарсы алыңыздар. Ой, бәрекелді қандай керемет қана кетіңіз. Келіңіз отырыңыз, отырыңыз. Біздің ауылға келген мейман, біздің үйге келген қонақ. Қанекей, ой, бәрекелді. Міне, қандай керемет, иман жүзді, керемет адам. Кәсіби маман екен, бұл көрініп тұр ғой. Кәсіби маман екен. Қай жерінен қарап байқап біліп қойдыңыз, Досеке? Менің есімім досым жан. Осы ауылдың әкімімін. Танысқаныма қуаныштым. Менің есімім баян, мен осы қызың жұбайымын. Танысқаныма өте қуаныштымын. Ой, бәрекелді. Танысқаныма демекші, мен сіздерге бір әңгіме айтып берейін. Кешіріңіз, есіміңіз кім? Алмагүл. Ой, қандай керемет ата. Алмагүл ханым, әңгіме айтсам қарсы болмайсың? Жоқ, айта беріңіз. Ай, керемет. Содан осы ауылға әлі әкім болмаған кезім бар. Айтпақшы, орай келіп тұрған кезде мен сіздерге айтайын. Мен осымен үшінші рет осы ауылға әкім болып отырмын. Ел сыйлайды мені. Халық сыйлайды. Халықтың маған деген бір үлкен сенімі деп білемін мен. Ай, бәрекелді. Қандай тамаша, иә? Содан жаңағы әңгіме жалғастырып жіберейік. Айта беріңіз, айта беріңіз. Содан жаңағы анау басқа ауылдан біздің ауылға жаңа әкім келеді деді ғой. Ой, бай, жаңағы әкім бар ғой. Ауылға ақ Нивамен кіріп келеді. Өзің ойлашы, Нива. Нива. Ақ Нива. Ақ Нива. Ол кезде Нива деген бар ғой, екінің біріне бұйырмаған. Ақ Ниваның есігін ашып, ішінен деген бар ғой, ойбай, маған деп ойысын. Әдемі, бүйтіп қараған, бір керемет кісі келеді ғой. Елдің бәрі бүйтіп қараған, бүйтіп қалған ғой бәрі. Соған жаңағы Нивасы бар ғой, енді көздің жауын алады ғой, зауыттан бар ғой, бүкіл шыққан сияқты. Сыр кеп. Осы мажыма ашып сұратын әңгімелерді қажеті қанша? Оның көлігінің сырланған сырланбаған кімге керек? Қойш! Жоқ, неге? Өте қызық. Тамаша әңгіме айтып жатырсыз содан. Сізге былай ұнап жатыр ма? Ұнап жатыр. Ай, бәрекелді. Енді жүріп, содан... Негізінде, әкімгөкі, біз әңгіме тыңдау үшін келгеніміз жоқ. Алмагүл ханымға тұратын үй іздеп келдік. Иә. Үй? Үй дейсің? Иә. Әй, бағана неге айтпадың? Үй дедіңіз ба? Таптым. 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 Мәке, осы үйді естіп қаладан келдім. Осы үйді алсам, мал көбейтіп, ет сатып, ақша тапсам ба деген ойым бар. Енді екеуміз келісіп осы үйді маған берсең, жақсы болар еді, жолымды кеспе. Бар жинап тергенімді бердім, риза бол. Былай ғой, мен де тура сен сияқтымын. Егер менің айтқан сомама келісіп, мына үйді алып жатсаң, мен де қалаға барып, кәсібімді бастап кетпекпін.
Sen de menin jolumdu kespe. Men ek söylemeyim. Bağasını aittim. Alsan sol bağa alasın. Almasan esik ana jaqta. Мәке, мен кішкене ғана жеңілдік сұрадым ғой. Бере салмайсың ба? 200 мың теңге деген ақша ма? А, болмаса 200 мыңды маған бере сал. Түсінікті. Үйіңді ойлаған бағада сатады деген үміттемін. Жақсы. Жақсы, жолыңыз. Жақсы. Аха, рахмет. Қандай керемет жан. Жаны жайса, көңілі кең. Біздің әкім көкен айтасыз ба? Иә, сол кісіні. Есімі қалай? А, досым жан. Досым жан. Қандай керемет есім. Сондай жарасады есіне. Менің есім де Қайрат. Қайрат, қайратты болсын, жігерлі болсын деп әжем қойған. Негізі бар ғой, мені осы ауылға Құдайдың өзі жіберді. Осындай керемет жанмен жолықсын деп. Сіздің жүгіңізді бүгін алып келер ме сіз ауылға? А, жоқ, Қайрат мырза. Менің жүгім өте көп. Мен оны жинап бір жола келем. Оны мен сізді өзім күтіп алып, өз көлігіммен жеткізіп саламын. Мен қаны қалды күшті. Ақын Ива деп. Ой, ондай мен де айта беремін ғой. Айтып берейін ба сізге? Ой, қандай қызметте сондай беделді жан көрініп тұр ғой енді. Баяғыда тілдердің бір би кеші болыпты. Барлық біл билеп жатса, тақ-тақ деп есік қағады дейді. Бұл кім екен деп үндемей қапты пілдер. Жіп есік ташы. Құмырсақ тұр дейді. Біздің қыздар келіп қалған жоқ па сендердің би кештеріңе деп. Тағы да біреуін білем. Кейін екі майым. Бананды сен же, мен же, мен же, сен же деп жатқан ғой. Қызды екінші айтты, жұмысың ба? Бананды маймылдар жейді ғой депті. Өлдіретті маймылдар. Не дейсіз? Не айттыңыз? Маймылдар? Кімнің маймылдар? Африкан? Сіз не ғой, кім, кім еді? Қарым. Не айтып жатыр едіңіз? А, қой беріңізші, маңызды емес. Ой. Маңызды емес. Алмагүл ханым. Бұлар менің көмегіме мұқтаж емес екен ғой, енді біреуіне көмектесетін болсам, менің Бағила ақтым өшсін. Бағила әпке! Бағила әпке! Ақыры не болды? Бағила әпке, жаңа Асемді көшеде бір еркекпен көрдім. Еркекпен? Суретке түсіріп алдың ба? Жоқ, суретке түсірмедім. Тым алыс болды, бірақ бар ғой. Олардың не істеп тұрған тұрып өз көзіммен көрдім. Бағила әпке, Асем бар ғой, Мәжитті оңдырмай алдап жүрген сияқты. Айттым ғой мен. Айттым ба? Айттым. Маған сенбеді. Өзімді кінәлап шықты. Не істеп тұр екен енді ол? Ана еркек бар ғой, Асемге былай фит-фит-фит-фит. Ақша сұрап берді ғой қолына. Ақша? Не үшін? Бағила әпке, ана Асем бар ғой, Мәжитке айтпай, Мәжиттің үйін сатқалы жүрген сияқты. Сатса несі бар? Үйді сатады да, ақшасын ортақ кәсіпке салады.
Мәжит қалаға кетеді. Бағила әпке, сіз шын түсінбей тұрсыз ба? Әсем ұрғой алаяқ болса, ақшаны ол Мәжитпен бөліспейді. Ақшаны қалтасын салтып, шыттеп кетеді ол. Енді осыдан кейін қалай көмектеспейсің? Айтшы, Бағила әпке, көмектесіңші. Көмектесіңші. Амал жоқ. Менің көмегіме зәрі өкен. Баян тай шайқы жүрсен, ай, өмір, өмір, ай, өмір, ай. Қандай дауысы? Өмір, ай, ахо. Адам деген жасы келгеннен кез салмақтырақ болу керек бұл. Не ол желіп, әліп бетіп? Баянды, сен кім туралы айтып отырсың? Ана қатын жайында айтып отырып, оғанда сен шағын. Тура. Баяндай, енді қоя қойшы. Менің ешқандай бір жаман ойым болған жоқ қой. Енді, өз ойлашы баяндай. Ауылымыз деген өз келе жатыр. Көркейіп келе жатыр, әдемі болып келе жатыр. Енді, сен баяды өзің айтып шедің қой. Ауылымыз анау бос үйлерге емес. Бала шағашы шұбырған отбасыға толы болса деп. Өзің айтты ғой баяндай. Ей, оң қай жерден отбасы көріп отырсың? Ай? Жалғыз басты адамнан адам саны көбейі үшпейді. Сосын өзі бір түрлі. Қандай сабақ беріп жетістіреді өзі? Ей, баяндай, енді сен не де бермес жүнді? Адамды бекерден бекер қарала бер. Қоя қойш жүнді. Енді ол не ойынды? Білімді, ең басты иман жүзі одан басқа не керек саған баянды? Ой, бұл. Айталмай отырғаным, мен жалғастырып берейін. Айт, айта түс. Менің әңгімем тыңдайт. Менің әзілдерім оған жағат деп. Айт, сол айтайын деп отырғаным. Не, баяндай. Сен адамды нете бермесе, бекерден бекер адамды қаралып. Тым жақсы, немді нетіп жібердіңді бітті бәрі. Ол неменеге аянаның үйінен жібердім? Ол үйдәне Гүлмерам тұрып жатқанда аз ба? Енді анау барсын майысып, жата қана болсын ана үй. Барсын десі бар. Қайта жақсы емес бі, бәрі әңгім айтады, іштері пісіп айды. Ой, қойш. Баянды, жағалды сен мені... Анағатылы нетіп тұрсың қабылай, нетіп, а? Ай, баяндай, баяндай. Қай кеште алмайды бәр жақсы. На үйге бос бөлме болса, кіргізіп алатын түрің бар қойасын? Алып келер едім, бос бөлме жоқ. Солай ма? Кіргізіңдер. Баяндай, қалсың, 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 қалсың. Әдемі көңіл күйден нағымаш етсің, баяндай. Одан да барлы, не саған бір Бір ауылға бір керемет бір сұлы байыр келген қой. Содан жаңағы жігіттердің барлығы... Әй, бірақ сен менің әңгімем тыңдамайсың қа. Менің әңгімем саған қызық емес, айтпайым бес. Жаным отағасын, айта қош. Қош, қош, тыңдамайсың сен. Әй, тыңдай. Өбе, сенің дауысың маған ұнайды қой. Маған құлағыма жағады сенің дауысың. Шын ба? Сен тыңдамағанда кім тыңдай? Енді сен әңгімені айтып берейін. Содан ауылға бір керемет келіншек келген. Ай, жігіттердің барлығын ағын қарап, ғашық болған. Неге келіншек? Баяндай, неге бермес енді әңгім айтып отырмыз ғой? Жоқ, келіншектен басқа әңгіме жоқ па ол? Болды, айтпаймын. Қандай мұғалім келеді екен, қаладан келмеген? Қаладан келмесе, оқымайсың ба не? Мұғалім ата, профессор айлардан кейін жағу қиын қой бізге қарақтар. Сәлеметсіздер. Отыр едіңіздер, рахмет. Ау, Мағүл апай. Танисың ба? Таныған, қандай біттік деп еріндер. Қатал ма? Тұрашы. Сабағымыз бастайығы. Желісіз түнде жарғай, сәулесі суда
дүрілді. Ауылдың маңы терең сай, тасыған өзен гүлді. Қалың ағаш жапырағы сыбдырласа өз-өзі. Көрінбей жердің топырағы құлпырған жасыл желегі. Жер жүзі. Аға. Бүгінгі сабақтың тақырыбы Абай Құнанбайұлының шығармалары. Мәжит, үйлеріңді сатыпсыңдар ғой. Берекелі құтты болсын. Иә, құтты болсын. Ал енді қашан көшесіңдер? Қайда көшеміз? Сатқанымыз жоқ үйді. Ой, осылардың өстіп жасыратын-ай. Әйтеуір сол үйді бір күн сатып кететіндерің белгілі болды ғой. Сатпадық деймін. Қане айтшы. Енді кеше Әсемнің ақша алып жатқанын көрдім ғой мен. Алсайын маған бермей ме? Әсемнің өзі қайда? Кәсіпорында бір қиындықтар туындады деп қалаға кеткен. Қой енді. Біз онда кетейік. Кетейік. Ақша менде. Иә, сіздер дұрыс айтыпсыздар. Әсем алаяқтың нағыз өзі екен. Сіз өткенде сабын туралы әңгімеңізден кейін мақсатқа бәрін тексерттім. Тіпті оның аты Әсем емес, Сарай екен. Ойбай. Сонан соң мен оның әрбір қадамын аңдып бақтым. Кеше келген сатып алушылармен сыртта не сөйлескендерін де білем. Күйімді көндірем, кепілдікке ақша қалдыра беріңдер деп оларды талдаған. Сөйтіп аяқ астынан қалаға кәсіпорында қиындық туындап қалды деп кетіп қалды. Бір гәптің барын сезінгеннен соң кепілдікке алған ақшаның барлығын сөмкесінен алып, орнына қағаз салып қойды. Ой, дұрыс, жақсы болды. Сіздерге көп-көп рахмет. Егер сіздер болмағанда мен қарызға белшеден бататын едім. Оқасы жоқ. Иә, енді оны ақшаларын, иелерін қайтарып беруің керек. Дұрыс, дұрыс, иә, дұрыс. Рахмет сіздерге. Іштен етпейді. Дұрыс, жақсы, иә. Жақсы, Ғани. Иә, Мәжит. Гүлмира, қалайсың? Гүлдей жайнаған Гүлмира. Жүрек қағыс, аяқ алыс, қалай? Бәрі жақсы. Мен асық сетін. Сен өзіңде бәрі жақсы ғой, а? Менде бәрі жақсы. Кеше әкімнің үйіне бардым. Сондай жақсы адам екен. Бірден ұнады. Қуаныштымын? Менде ұнаған сияқтымын. Көңіл әңгімелерін айтты. Айтпақшы, баспана тауып берді. Кімнің үйінде тұратын білесің бе? Әкімнің үйінде ма? Жоқ, қызының үйінде. Күшті ма? Күшті, күшті, иә. Бірақ білесің ба, ол үйді онша емес деп естігем. Сондай ыңғайсы, суық, мектепке де алыс деп бас тартқаны дұрыс шығар. Онда ештең айтпады ғой? Онда сенімен бірге тұрайын. Мен өзім жалдап тұрып жатырмын ғой. Сол жалға беріп жатқан қожайынның мінезі өте нашар. Айта алмаймын. Шатақ қой. Кез келген нәрсені ұрыс шығарады да жүреді. Қайтесің миыңды қатырып? Онда менде басқа амал жоқ. Әкімнің қызының үйіне барып тұрам. Алмагүл, басқа үйді көрсеңіз. Сондай өзіңе ыңғайлы, ауылда үй деген жетеді ғой. Көп тыныш, өзің рахаттанып, ешкім көңіліне қарамай өмір сүретіндей. Иә, иә. Кім? Ойланып көрейін, иә. Қазір сабағым бар еді. Асығыспын. Хабарласамыз.
жақсы. Жалғыз емес біз өткені бұл өмірде екеуміз.